Бүгінгі референдумға маңғыстаулықтар да белсенді қатысуда. Дауыс беруге келгендердің арасында 18-ге енді толған жастар мен ғасыр жасаған қариялар да бар. Мұнайлы өңірде жасы 100-ге таяп қалған 11 тұрғын бар. Олардың жүріп тұруы қиын болғандықтан сайлау комиссиясының мүшелері дауыс беру жәшігін үйлеріне алып барды. Ақтау қаласының іргесіндегі Өмірзақ ауылының тұрғыны 100 жастағы Мәриям Жұмашева республикалық референдумға қатысты. Бір ғасыр жасаған ақжаулықты әже 6 бала тәрбиелеп, 32 немере, 12 шөбере сүйіп отыр. Тыл ардагері әлі де тың. Ел арасындағы жаңалықтарды немере шөберелерінен сұрап отырады. Ол бүгінгі саяси науқанды да қуана қабылдап, үйден дауыс беру үшін сайлау комиссиясы мүшелерін шақыртты. Барлық уақыт қошылық болсын, осы нәсібеніңіз мол болсын, қатысып асырмыз бізді, сайлаудың кейіне құт болсын. Менің жасымды беріп, Алла Тағала, сендерге де жақсы күн бергей. Жалпы Маңғыстау облысындағы аудан қалаларда 231 сайлау бөлімшесі бар. Онда заңның бұзылмауын 651 бақылаушы қадағалауда. Аймақтағы дауыс беруге құқығы бар азаматтардың саны 400 мыңнан асады. Тіпті вақталық тәсілмен жұмыс істейтін мұнайшылар да өз таңдауын жасауда. Ол үшін мұнай кеніштерінде арнайы бөлімшелер ұйымдастырылған. Алыстағы мұнай мекемелерінің, мұнай кен орындарында да арнайы референдум учаскелері жұмыс жасап тұр. Әскери орындарда да референдум учаскелері жұмыс жасауда. Күнігі таңға таңертеңге 7-ден бері Маңғыстау облысында осы референдумға дауыс беретін азаматтардың белсенділігі жақсы деп қазір айтуымызға болады. Дауыс беруді бақылап отырған мынау қоғамдық ұйымдардан, бұқаралық ақпараттардан осы дауыстың өту процесін қарап отырған 630-дай адам қазір жұмыс жасап оларды бақылап отыр. Әскерилер де референдумға бейжей қарамай өз таңдауын жасады. Осы уақытқа дейін 5 мыңға жуық әскери қызметші мен сарбаз саяси науқанға қатысып дауыс берді. Айман Нұрмағамбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК Ақтаудан.